Марат Жубашев Алматы қаласының тұрғыны. Өмірінің 50 жылын құс өндірісі саласына арнаған. 80-нің сеңгіріне шықса да, сергек, ажары таймаған атамыз өз еңбек жолы туралы былайша баяндайды. Ол кезде құс өндірісінде қазақтан шыққан мамандар аз болды. Құс өндірісі өзі өте дамыған, былай орысша айтқанда өте интенсивный производство дейді. Тез өндіріс жасайтын шаруа. Бір екі айдың ішінде уже балапандар өз деңгейіне жетіп, содан ет шығарып, со прилавкаға жетеді. Тағы да енді мен қызмет жасап жүргенде республика бойынша 200 мың тонна ет өндіретін, 2,5 миллиардтай жұмыртқа өндіретін. Жылына әрбір адамға 300 жұмыртқа шығарылатын. Еттен 15 килограмм әрбір адамға өндіреді. Құс өндірісі бұрын енді былай айтқанда Қазақстанда дамымаған. Сол кезде 60-70 жылдары дамый бастады. Содан Қазақстанда 70-тей құс өндіріс шаруашылықтары ашылды. Марат Еділбайұлы бір салада үздіксіз еңбек етіп, ауылдағы қарапайым жұмысшыдан ірі фабрикалардың басшылық қызметіне дейін көтерілді. Бірнеше мемлекеттік марапаттарға қол жеткізіп, халықтың алғысына бөленді. Енді кеңес заманында да жұмыс істедік, тәуелсіздік өзіміз алғаннан, сонда біріншіден патриоттық сезім болу керек адамда. Патриоттық өзіміздің еліміз, өзіміздің қазақты деңгейін жоғары көтеріп, дүниежүзінде біз қазақпыз деп, соның ішінде атсалысқан дұрыс деп есептеймін.